Маңғыстау облысы әкімінің бірінші орынбасары Серік Аманғалиевтің не үшін қамауға алынғаны анықталды. Елбасы энергетика министрлерінің жұмысын сынға алып, табиғи монополияларды реттеу комитетінің басшысына сөгіс жариялады. Елімізде балалар мен жүкті әйелдерге медициналық тәжірибе жасауға рұқсат берілуі мүмкін. Армысыздар, тікелей эфирде күнделік студияда Рустам Байдәулет. Маңғыстау облысы әкімінің орынбасары 400 000 евро пара алмақ болған. Жемқорлыққа қарсы агенттік бүгін Серік Аманғалиевтің қамауға алынғанын растап, баспасөз мәслихатын өткізді. Осыдан 4 күн бұрын ол 49 миллион теңгемен Ақтау әуежайында ұшаққа отырғалы тұрған жерінен қолға түскен. Шенеунік қомақты қаржыны қайдан алды? Толығырақ келесі сюжетімізде. Бұл Серік Аманғалиевтің сенбі күні кешкі сағат 18:40-та Атырау бағытындағы шаққа мініп бара жатқан жерінен ұсталған беті. Құзырлы органдар оның сөмкесінен 115 000 евроны тәркілеген. Бірден күдікке ілінген шенеунік 5 қараша күні сот санкциясымен 2 айға қамау алынған. Ақтау қалалық тергеу сотының 5 қараша 2018 жылғы қаулысымен Аманғалиев Серік Қалекешұлын 2 айға қамауға алуға санкция берілді. Оған қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 366 бабының 3-ші бөлігімен, яғни аса ірі көлемде пара алды деген күдікпен сотқа дейінгі алдын ала тергеу ісі жүргізілуде. 28 жастағы шенеунік былтыр 90 айында ғана Ералы Тоғжановтың бірінші орынбасары болып тағайындалған. Жаңа лауазым оған өңірдегі құрылыс, энергетика, транспорт сынды маңызды салаларды басқаруға мүмкіндік берді. Ұлттық бюро мәліметінше шенді өз қызметін асыра пайдаланып 170 миллион теңге көлемінде пара алмақ болған. Ол мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында іске асырылып жатқан құны 4-5 миллиард теңгені құрайтын инвестициялық жобасы бойынша жалпы қамқорлығы үшін құрылыс компания өкілінен келісілген 400 000 евро пара сомасының бөлігін 115 000 евроны алды деп күдіктелуде. Қарабай мектеп ұстазынан әкім орынбасарына дейін көтерілген Серік Аманғалиев қызметтік жолын ең алғаш Атырау облысында бастапты. Тіпті 2008 жылы қазір қашып жүрген Атырау облысының бұрынғы әкімі Бергей Рысқалиевтің орынбасары болған. Ал оңай олжаға кенелмек үшін пара алды деп айыпталып отырған Серік Аманғалиевтің кінәсі расталса, ол 7 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бүгінгі күні ол Ақтаудағы уақытша тергеу абақтысында отыр. Айзат Қайырлыбекқызы, Бағлан Бегайдаров, Атамекен Бизнес арнасы. Ал Алматы облысында 34 жастағы Талдықорған қаласы әкімінің бұрынғы орынбасарына қатысты сот үкімі шықты. Судья екі шенеунік Әсет Шаяхметовті 12 жылға бас бостандығынан айырды. Енді ол жазасын қауіпсіздігі аса жоғары түзеу мекемесінде өтейді. Сондай-ақ ол өмір бақи мемлекеттік қызметте жұмыс істеу құқығынан айырылды. Әсет Шаяхметовке 80 миллион теңгеден аса пара алды деген айып тағылған. Бұл іске тағы 11 адамның қатысы бар көрінеді. Олардың ішінде ірі компания басшылары, жергілікті мәслихат депутаттары бар делінген. Алайда сот барысында ол 11-дің аты жөндері айтылмады. Үкім заңды күшіне әлі енген жоқ. Ал онымен келіспеген сотталушының адвокаты болса, апелляциялық шағым түсіруге ниеттенгенін айтты. Мы будем обжаловать. Біз қажет болса жоғары сотқа дейін шағымданатын боламыз. Өйткені тағайындалған жаза өте қатал. Дәл осындай іске басқаша жаза қолданылатын. Менің қорғауымдағы адамды бір эпизод бойынша ақтағанында қаперге алу керек. Үкім соңғы сөзден кейін бір сағат ішінде оқылды. Бұл деген судьяның бұл іске деген басқаша көзқарасын байқатады. Үкімнің қалайша тез шығып оқылғанын біз айта алмаймыз. Елбасы ұлттық экономика және энергетика министрлерінің жұмысын сынға алып, табиғи монополияларды реттеу комитетінің басшысы Азамат Майтиевке сөгіс жариялады. Ақордада өткен қауіпсіздік кеңесінің жиынында президент алдымен Тимур Сүлейменовке шүйлікті. Айтуынша, қазір монополист компаниялар жауапты министрліктен тексерістерінен еш сескенбейтін болған. Сөйтіп тариф қалыптастыру барысында бейбастыққа баруда. Ал қарапайым халық болса осының зардабын тартып отыр, дейді президент. Сен өзің сол табиғи монополияларды реттеу комитетінде жұмыс істедің емес пе? Неге тәртіпке келтірмейсің барлығын? Қажет болса заң жобасын жасап парламентке кіргіз. Қазір сендердің дұрыс жұмыс істемей отырғандықтарыңнан халық зардап шегуде. Айтқандарыңның барлығы бос сөз. Әлде осы мәселені көтеру үшін саған қауіпсіздік кеңесінің отырысы керек пе? Дәл осы жиында белгілі болғандай бас прокуратура энергетика министрінің орынбасары Анатолий Шкарупаның үстінен қылмыстық іс қозғаған.
Ол Саран қаласының әкімі болған кезде бюджеттің 215 миллион теңгесін қолдырылған болуы мүмкін. Жағас тотарлық деректі бас прокурор Қайрат Қожамжаров таратты. Оның сөзінше қаражат су есептегіш құралдарды сатып алуға бөлінген. Алайда Саран қаласына күні бүгінге дейін орталықтандырылған су жүйесі тартылмаған. Сондай-ақ бүгін депутаттар да тарифтердің қымбаттауына қатысты мәселе көтерді. Депутат Меруерт Қазбекова бұған монополистер тікелей кінәлі деп олардың қызметін қатаң бақылауға алуды ұсынды. Оның есебінше соңғы 3 жылда су мен жылу жүйесінің бағасы 23%, электр қуатының құны 15% өскен. Ал компания басшылары тексеру кезінде шығындарын көбейтіп көрсету үшін қызметкерлеріне негізсіз сыйақылар мен қаржылай жеңілдіктер жасап тарифтердің өсуіне шығынның көптігін желеу етеді дейді депутат. Несмотря на то, что страна производит угля больше, чем потребляет. Елімізде өндірілетін тас көмірлердің көлемі тұтыну мөлшерінен әлде қайда артып тұрса да, жыл сайын тапшылық байқалады. Ал тасымалдаушылардан халыққа жеткенше оның бағасы 3 есеге қымбаттайды. Жанармай нарығында да, инфрақұрылымда да осындай мәселе. Айтары болсақ, темір жол мен жүк тасымалдау нарығында бізде әлі бәсекелестік жоқ. Өзгеде ақпараттар, Ақтөбеде 7 жасар қыз жедел жәрдем келгенше үйінде жан тапсырған. Бұл ақпарат ғаламторды да кеңінен таралып, қолданушылар арасында наразылық тудырды. Жедел жәрдем шақырылған соң 40 минуттан кейін келген. Ата-анасы баланың қызуы көтеріліп, селкілдеген артынша есінен таңып қалғанын айтқан. Неге так долго қыздар сағат деген? 40 минут болды ғой шақырғанымызға. Көргендеріңіздей дәрігерлер баланың жүрек қағысын тексеріп жатқанда көршілері тым кеш келгендеріне шағымданып тұр. Жедел жәрдем әбден кешігіп, қоңырау түскеннен кейін 49 минуттан соң келгенін облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандары да растады. Өлімнің негізгі себебі тіл тартылғаннан туындаған механикалық асфиксия. Трагедияның себебін тексеру үшін денсаулық сақтау министрлігінде комиссия құрылды. Айта кетсем, жыл басында Ақтөбедегі жедел жәрдем қызметі жеке инвесторларға басқаруға берілген болатын. Бала қайтыс болған, бірақ бригаданың диентолог этикасын сақтамағанын облыстық басқармада біліп отыр. Қазір тәуелсіз комиссия құрылады. Соның нәтижесі бойынша жедел жәрдем басшылығының қызметте қалу қалмауы шешілетін болады. Елімізде балалар мен жүкті әйелдерге медициналық тәжірибе жасауға рұқсат берілуі мүмкін. Ал бұған дейін адамдарға қандай да бір клиникалық зерттеу жүргізуге тыйым салынған болатын. Тиісті заң жобасын мәжіліс бірінші оқылымда мақұлдады. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов жеткізгендей, мұндай тұлғалар тізіміне сондай-ақ кәмелеттік жасқа толмаған жасөспірімдер, әскерилер және бас бостандығынан айырылғандар кірмек. Аталған азаматтар зерттеулерге тек ерікті түрде ғана қатыса алады, дейді министр. Оның пайымдауынша, бұл жаңа технологиялардың қол жетімділігін арттыру мақсатын да қажет болмақ. Это речь идет о медицинских исследованиях, клинических исследованиях. Бұл норма қаралған рас. Айтар болсақ, бұл бізге ғылыми зерттеу жұмыстарының деңгейін жақсартуға көмек болады. Мәселен, туберкулездің кейбір түрлеріне арналған препараттар бар. Соларды қолданып көруге рұқсатты пациенттің өзі беру керек. Біз осы мәселені заңдастыруды ойладық. Жемқорлықты тоқтату үшін бірінші құқық қорғау мен сот жүйесін тыңғылықты реттеу қажет. Бүгін Астанада өткен стратегиялық бастамалар форумында осындай мәлімдеме жасалды. Әсіресе Әлихан Байменов жемқорлықпен күресуші органдардың өз ішінде жемқорлар мен парақорлар дендеп тұрғанда бұл заңсыздыққа түпкілікті тыйым салу мүмкін емес екенін айтады. Оның үстіне бюджеттік бюрократияда біраз мемлекеттік бағдарламаны тежеп тұр. Орталықтың есептеуінше бұдан жылына жалпы ішкі өнімнің үлесі 7 триллион теңгеге дейін кемуде. Тақырыпты тілшіміз Құралай Пионер тарқатады. Еліміздің даму талаптары және стратегиялық жауаптар, әміршілдік, әкімшіліктің салдары, бюджеттің формализмінің құны қанша, үкіметке деген сенімді қалыптастыру үшін қандай реформалар түзу қажет. Бұл стратегиялық бастамалар форум барысында талқыланған тақырыптардың бірлігі ғана. Әйтпесе мемлекеттік орган мен тәуелсіз сарапшылар бас қосқан дискуссия алаңында бюджет ақшасын тиімсіз игеруден бастап парақорлыққа дейін айтылды. Стратегиялық бастамалар форумы бұл ашық алаң ретінде тәуелсіз эксперттерді жинайтын, мемлекеттік органдардың басшыларын, қоғам қайраткерлерін жинайтын ашық алаң ретінде біз бүгін жасап жатырмыз. Ең басты мақсат халықтың көкейінен шығатын мәселелерді, елді дамыту, ұзақ мерзімді дамыту мәселелерін талқылап, саралап, үкіметке нақты ұсыныстар дайындау.
Мемлекеттік қызметтің ішкі ахуалын бір кісідей білетіндердің бірі Алихан Байменов форумға негізгі спикер ретінде шақыртылған. Жиынға жемқорлыққа қарсы күресте ең алдымен құқық қорғау мен сот жүйесін тазалау қажет деген ұсынысын айта келген. Әйтпесе алтын көрсе жолдан таятындардың қатары мұнда да шаш етектен жүр. Жемқорлық пен күресте біріншіден жүйелілік керек, екіншіден жариялық қаржы ағымдарының мөлдірлігі қажет. Үшіншіден мемлекеттің экономикадағы үлесін төмендету керек. Сонымен қатар заң баршаға бірдей қолданылу керек. Ал бірақ жемқорлықпен күрестің түп тамыры, бірінші қадамы құқық қорғау және сот жүйесіндегі жемқорлықпен күрестен басталу керек. SCI, яғни стратегиялық орталық, осы тақырыптарға қатысты халық арасында ашық сауалнама жүргізіп, экономикалық ахуалға өз сараптамасын жасаған. Нәтижесінде бюджеттік бюрократияның кесірінен елде жалпы ішкі өнімнің үлесі жылына 5-7 триллион теңгеге дейін кемейтінін дәлелдеген. Бұдан бөлек 2025 жылға дейінгі Қазақстанда болатын 10 өзгеріске болжам жасалған. Основная тема – это доверие населения государственным органам. Болжам жасадық. Соның бірін айтса, мысалы 2025 жылға қарай, Қазақстанда жұмыс істейтін шетелдік банктер саны артатын болады. Бұл әрине бизнес үшін қиындық тудырады. Тағы бір мәселе үкіметке жеткізуді қалайтын, бұл бюджет жылына бір рет қана өзгеріс жасасын деген. Өзге ішкі өзгерістерді жасауға министрліктерге дербес құқық берілуі қажет. Енді форум барысында айтылған ұсыныстар мен пікірлердің барлығы да құжат болып түйінделіп, үкіметке жолдануы тиіс. Құралай пионер Виктор Джигерс, Атамекен, Бизнес арнасы. Жалғастырамыз. Таразда қоғамдық көліктердің табысы мен шығысы жіті бақыланбақ. Ол үшін арнайы хронометр шарасы іске асырылуда. Жобаға сәйкес 2 ай көлемінде тұрғындарды тасымалдау көлемі. Сондай-ақ автобустың қанша шақырым жүріп, қанша жанармай шығындаған есептеледі. Осыған орай өңірдегі жалақыны өсіру мәселесі де шешілмек. Бұған дейін автопарк өкілдері бірнеше рет әкімдікке барып тарифті көтеруді сұраған. Енді 60 күн ішінде кәсіпкерлер шығыны расталса, онда билет құны 95 теңгеге дейін артуы мүмкін. 90 теңге, 95 теңге болады деген ол бұл жаңағы тасымалдаушылардың сұранысы. Оған ол растыққа мен қазір шындамаймын, себебі есебіміз шығарылмай, ешқандай баға туралы айтылатындай сөзім жоқ. Елімізде арнайы экономикалық аймақ үшін жер телімдерін берудің жаңа тәртібі енгізіледі. Инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек мәлімдегенде, қолданыстағы заңға сәйкес аталған үдеріс үшін инвесторлар 9 айға дейін уақыт жоғалтады. Тиісінше жобаларды жүзеге асыру мерзімі созылып, салымшылар материалдық шығынға батады. Енді қажетті құжаттарды рәсімдеу уақыты қысқартылмақ. Десе де елімізде ауқымды экономикалық аймақтары бар өңірлердің шешілмеген мәселелері мол, дейді министр. Мысалы Маңғыстауда, Ақтау Морпорт арнай экономика аймақ бойынша көптеген жобалар кезінде іске қосылған, бірақ олардың бірнешеуі бүгін қиындықтар бар. Мысалы шығарылатын тауарларын сата алмай жатыр. Ондай да жобалар да бар. Хабарымыздың соңында әдеттегідей спорт жаңалықтары, онымен әріптесім Самат Қанағатов таныстырады. Маңызды топтаманы бірге тамашалайық. Қазақстан құрамасының қоржыны тағы бір жүлдемен толықты. Кезекті жарыс күні әйелдер 75 келіге дейінгі салмақта медальдар жиынтығын сарапқа салды. Қазақстандық атлет Надежда Лихачева әлем чемпионатының қола жүлдегері атанды. Жұлқа көтеру бағдарламасында отандасымыз 112 келіні бағындырды. Серпе көтеру жарысына қатысқан жерлесіміз 130 келі зілтемірді басынан асырды. Ал бұл салмақта қарсыласа келтірмеген Қытай спортшысы Ван Ли Чжан әлем рекордын жаңартып, алтыннан алқа тақты. Күміс медальді Мысыр елінен келген Сара Ахмет еншіледі. Ал бұл тобында өнер көрсеткен тағы бір отандасымыз Екатерина Столяренко екінші орын алды. Құрлықты хоккей лигасының кезек тур ойындары болып өтті. Финляндияның Гьокерит командасы көптен күткен жеңісіне қол жеткізді. Бұған дейін қатарынан үш ойын ұтылған Лаури Маримякидің шәкірттері Череповец қаласының Северсталь клубын есеппен ұтты. Кездесудегі алғашқы голды Гьокерит клубының сапында Виктор Лев соқты. Бұл шайбадан кейін шабыттанған қонақтар үзілістен кейін есепті 4-0 жеткізді. Алдымен Мика Ниеми есептесілесе, келесі сәттерде Макс Вярн мен Марк Антила командаластарының қошеметіне бөленді. Қазір командалар Евротур жарысына байланысты бір апталық
үзілі салады. Футболдан чемпиондар лигасының топтық кезең ойында жалғасуда. Ливерпуль командасы күтпеген жерден сүрінді. 4-3 тура Сербияның Сербияда Звезда клубына қонақ барған Юрген Клоптың шәкірттері 2-0 есебімен ұтылып қалды. Кездесудегі алғаш қолдалған қожайындар бірінші таймның басында соқты. Бұрыштан көтерілген допқа биік секірген Милан Павков командаластарының қошеметіне бөленді. Бұл голдан кейін шабыттанған сербиялық ұжым араға 7 минут салып есеп тесіледі. Бұл сәтте де мергендігімен танылған Павков дубльдің авторы атанды. Бұл топтағы келесі ойында Пари Сен-Жермен және Наполи командалары жеңімпаз анықтай алмай, бірде-бір есебімен тең тарқасты. Самат Қанағатов, Атамекен, Бизнес арнасы. Құрметті көрермен, бүгінгі күндерегі осындай болды. Келесі кездескенше, бай дәулетті болайық.